بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد السلام عليكم құрметті жамағат. Сіздерменен бүгін Алла нәсіп етсе Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның хадисінде айтылған 7 иман негіздерінің бірі періштелер жайында болмақ. Алдыңғы сабағымызда сіздерменен Алла тағала туралы қысқаша түсіндірме жасаған болатынбыз. Алла тағала есімі Алла. Одан басқа ешкімде ондай есім жоқ. Ең ұлы есім ол Алла. Қалған есім сипаттары 215-ке жуық есім сипаттары сол Алла деген есімге меңзейді. Алла тағала 99 есім сипатын Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам хадисінде бір топ етіп айтып берді. Ғалымдарымыз содан кейін хадистерде, Құр'анда келген тағы да сипаттар, тағы да есімдерді қосқан кезде ғалымдарымыз осылайша 215 Алла тағаланың есімі бар, бізге белгілі болған. Және де ғалымдарымыз барша момын мұсылманға міндетті болған Алла тағаланы дұрыс тануға алып баратын, және де осы барлық есім сипаттарды өзінің ішіне қамти алатын сипаттардың анасы болып табылатын 14 сипатты айтып кеткен. Бұны мұсылман баласы білгені дұрыс болады, білуі міндет болады. Оның түсіндірмесін біз басқа мешіттегі сабағымызда кеңінен ашып жатырмыз, түсіндіріп жатырмыз. Және де айттық, ол сабағымыздың қорытындысы ретінде Алла тағала ол бізді жаратты, жоқтан бар қылды, жаратылысқа енді өзі ұқсамайды. Жаратылыста не нәрсе бар, Алла тағалада ол нәрсе жоқ. Себебі Алла тағалаға жаратылыстағы бар нәрсе кемшілік болып табылады. Жоқтан пайда болған нәрселер жоқтан пайда болмаған, бастауы жоқ мәңгі Алла тағала үшін ол лайықсыз кемшілік нәрселер болып табылады. Соның ішінде мекен, уақыт, дене мүше, түр-түс, түрлі пішін деген сынды нәрселердің барлығы бұл Алла тағалаға лайықсыз кемшілік дүниелер. Алла тағала мекенсіз, барлық жерде деп айтуға болмайды, аспанда деп айтуға болмайды, аршының үстінде деп айтуға болмайды. Яғни Құдайды біз тек қана бір сөзбен Алла мекенсіз деп айтуымыз керек. Сол кезде ғана біздің Алла тағаланы пәктеуіміз дұрыс болып табылады екен. Ал Құр'андағы келген түрлі аяттарды біз Алла тағалаға лайықты түрде тәпсір беріп түсінеміз. Ол сабақтарды иншалла сіздер интернет желілерінен қосымша көрсеңіздер, нұр үстіне нұр болады. Енді және де біз алдыңғы сабағымызда адам баласы Алла тағаланы тану, оған құлшылық ету мақсаттары үшке бөлінеді дедік. Ең төменгі бірінші топтағы адамдардың санаты Алла тағаланың жәннаты менен тозағы үшін, яғни жәннатына кіру үшін, тозағынан құтылу үшін Алла тағалаға құлшылық етеді. Сол үшін жасайды дедік. Ал екінші деңгейдегі адамдар болатын болса, ол Алла тағаланың мейірімі, Алла тағаланың ашуы, осы нәрсе ең басты мақсаты болады дедік. Алланың мейіріміне
жолығам, Алланың мейіріміне бөленсем деген мақсат. Яғни оның Алланың мейірімі ар жағындағы сый сияпаты жәннат. Алланың ашуы оның ар жағындағы жазасы тозақ. Сондықтан да адам баласы Алланың мейіріміне жолықса болды жәннаты. Алланың ашуына жолықса, Алла сақтасын, ол азабы болып кете береді. Ал енді үшінші ең жоғарғы деңгейдегі адамның жеткен иман деңгейі ол Алла тағаланың өзі үшін. Алла барлық нәрседен Алланы көреді. Барлық нәрсені Алламен байланыстырады. Барлық нәрсе тек Алла үшін ғана болады. Ол адам үшін, немесе дүние үшін, немесе болашақ бір мақсат үшін, бұның барлығы кейінгі орында қалып қояды. Тек қана Алла, Алла, Алла. Ол Алланы зікір етеді, Алланы әрдайым есінде сақтайды, Алланы әрдайым жүрегінде зікір етеді, ақылында Алла тағаланың жаратылысын пікір қылады. Тек Алламен байланысуға, Алламенен бірге болуға ғана тырысады деп айтқан болатынбыз. Бүгінгі сабағымыз періштелер жөнінде болмақ. Періштелер бұл иман шарттарының екінші негізі болып табылады. Кімде-кім періштелерге сенбесе, бұл адам толық момын мұсылман болып табылмайды. Періштелер, олар кімдер? Алла тағаланың көптеген жаратылысы бар. Біздің тілмен айтқан кезінде біз әлем дейміз. Соның ішінде 18 мың ғаламды жаратқан Алла тағала барлығына құдіреті жетеді деп тілімізге тиек етеміз ғой. 18 мың ғалам, сол ғаламдардың бірі періште әлемі. Енді ол 18 мың деген сөз нақты сан ретінде айтылған ба, әлде жалпы көптік мағынаны білдіретін сөз бе? Оның ақиқатын бір Алла біледі, бірақ сондай сөз бар. Біз ол сөзбенен шектеу қоймаймыз, яғни 18 мың ғана ғалам бар деп. Бірақ мүмкін 18 мың нақты немесе одан да көп, яғни көптік үшін айтылған. Мысалға біздің өзіміздің тілдік қолданысымызда мынандай сөз бар. Мен осы жерге асығып мыңмен басып келдім дейміз ғой. Мыңмен басып келген сондай жылдамдықпен келген жоқ қой. Яғни өте тез, жылдам түрде жетуге тырыстым, барымды салдым деген дүние ғой. Сол секілді де 18 мың ғалам бұл Алланың ілімінде, Алла өзі білуші. Бізде сондай не бар? Сөз бар. Енді жалпы Алла тағаланың жаратқан әлемдерінің ішіндегі бірі ол осы періштелер әлемі. Періштелер әлемі, араб тілінден бұл әл-мәләика, ол мәләк деген сөздің көпше түрі, періштелер, періште. Бұл әл-әлука деген сөзден шыққан, мағынасы әр-рисәлә, яғни елшілік деген мағынаны білдіреді. Енді неге періштелер мәләика деп аталды десек, ол Алла тағаламенен адамдардың арасында елші қызметін атқаратын жаратылыс. Пайғамбарларға, мысалға Жибрил алейхиссалам, Алла тағаланың уахйын жеткізуші елші қызметін атқарған періште. Және де сабағымызда қазір келеміз, періштелердің түрлері көп, көпшілігі осы Алла тағаланың бұйрығын орындау үшін, соның ішінде адамдарменен тығыз байланыста болатын періштелер бар. Сол себепті жалпы періштенің мақсаты бұл Алла тағаланың мақлұқаттарға атқаратын, мақлұқаттарға тиесілі болған іс әрекеттерді, білімді жеткізетін де, атқаратын да елші қызметіндегі жаратылыс. Енді
Періштелер оларға иман келтіру бұл дініміздің жаңа бір негізі болып табылады дедік. Бұған дәлел Құраннан Алла тағала Бақара сүресінде Истаизу билла аманар расулу бима унзила илейхи мир раббихи вал муъминун куллун амана биллахи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи вал яумил ахир ва русулихи ла нуфарриқу байна ахадин мир русулихи. Алла тағаланың пайғамбары не қыл деді? Өзіне түскен Раббысынан келген барлық нәрсеге және де онымен қатар момын мұсылмандар қосылып иман келтірді, яғни сенді деді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға Раббысынан не түсті? Пайғамбар оған сенді. Сонымен қатар момын мұсылмандардың барлығы пайғамбарға не түсіп жатыр, соның барлығына сенді. Мынау қалай болады екен деп бірде-бір үкіміне, бірде-бір мәселесіне момын мұсылмандар не істемейді? Ешқашан күмән келтірмейді. Намаз хақ, ораза хақ, арақ-шарап харамдығы хақ, ата-анаға құрмет ету хақ. Бұл дінімізде қандай құндылықтар бар, қандай мәселелер, қандай үкімдер бар, пайғамбар алып келген. Барлығымыз оған не істедік? Иман келтірдік. Және де барлығы бүкіл пайғамбарлар, сол пайғамбарларға иман келтірген мұсылмандар Алла тағалаға және де оның періштелеріне сенді. Яғни бар деп, рас деп, ақиқат деп сенді. Және де Құр'анда Алла тағала Алхамдулиллахи фатирис самавати вал арди жаилил малаикати русулан ули ажнихатин маthna ва thulатha ва руба' деген аятты келтіреді. Бұл Фатир сүресінің бірінші аяты. Бұл жерде Алла тағалаға мақтаулар болсын. Ол Алла аспандар менен жерді жаратты, бағындырды, жүйеледі. Және де періштелерді 4 қанатты, 3 қанатты, 2 қанатты етіп елші қызметінде жаратты дейді. Періштелердің осыдан білеміз қанаттары бар екендігі. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның хадисінен келтіретін болсақ, Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам хулиқатил малаикату мин нур ва хулиқал джанну мин мариджин мин нар ва хулиқа адам мимма усифа лакум дейді. Имам Муслим риуаят еткен хадисте Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады: періштелер ол нұрдан жаралған, жындар болатын болса ол оттың лебінен жаралған, ал адам болатын болса сендерге қалай сипатталды, міне сол нәрседен жаралған деді. Яғни топырақтан жаралды. Ол бізге белгілі, ол нәрсе айтылды. Міне осы аяттарға, осы хадистерге сүйене отырып, біз періштелерге иман келтіру дініміздің ең негізгі бөліктерінің, шарттарының бірі деп үкім шығарамыз. Енді періштелердің сипаттары қандай? Періштелер ол ең бірінші жаратылысы нұрдан жаралған. Және де екінші, періштелер кез келген көркем, сұлу, ұнамды, әдемі кейіптерге ене алады. Кез келген қандай сұлу нәрсе бар, сол нәрселерге періштелер ене алады. Бірақ ұсқынсыз, жиіркенішті, жаман бейнелерге періштелер ене алмайды. Демек, бұлардың дене бітімі жұмсақ деп ғалымдарымыз осындай сөзді қолданады. Тікелей аударатын болсақ,
Жұмсақ дегеніміз, яғни міне осы жерде кез келген неге, бейнеге ене алады деген сөз. Қатты нәрсе мынау, немесе адамның денесі секілді, біз айналамызда, қоршаған ортамыздағы түрлі жаратылыстар, заттар, бұл кез келген денеге, бейнеге ене алмаймыз. Бірақ періштелер болатын болса, мысалға адамның бейнесіне ене алады. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға келгені секілді. Періштелер одан кейін толықтай Алла тағалаға бойсунады. Ешбір жерде періштелер Алла тағалаға қарсы келмейді. Ешқашан. Құр'анда Алла тағала «Ла я'суна Аллаха ма амарахум ва яф'алуна ма ю'марун» дейді. Олар Алла тағаланың бұйырған бұйрықтарына титтейді, қарсы келмейді. Және де бұйырған нәрселерін орындайды дейді. Не нәрсеге бұйырды Алла тағала? Бұл сол сәтте орындайды. Осы жерде мен сіздерге бір қызықты нәрсе айта кетейін. Бұл өзіміздің қоғамымыздағы болып жатқан түрлі адасушылықтардың бір көрінісі. Менің айтпақ тұрған мысалым бұл YouTube желісінде бар. Сол желідегі бейнетаспадағы болып жатқан, айтылып жатқан сөздерді барынша сөзбе-сөз жеткізуге тырысам. Оны сіздер YouTube'тан да көріп алсаңыздар болады. Бір кісі атын айтпасақ та болады. Мынандай оқиғаны айтып жатыр. Бір әйел қарт, әже ғой енді. Өзінің бір жалғыз баласынан айырылып қалыпты. Өмірден өтіп кетіпті. Сөйтіп ол кісі өзінің піріне барыпты. Пір деген сөзді естігесіздер ме? Пір. Жоқ. Мынау жалған дегенде енді адасушылыққа барған білімсіздікпенен сипатталған, білімсіздікпенен танықты болған кісілер сопылық жолын ұстанып жүргендей, бірақ шын мәнде ол сопылық емес. Сол біздің елімізде, айналамызда тараған, сопылық деп тараған, тариқат деп тараған. Алайда нағыз сопылықтан, нағыз тариқаттан алыс адамдардың тобы бар. Сол кісілер өздерінің ұстаздарын пір деп атайды. Ұстаздарын, немесе өздері санаған ғалымдарын деп айтайық. Немесе сол жол бастаушы, жол көрсетуші, не дейміз, тұлғаларын. Жоқ, ақтырналар, ол енді басқа нелер, ол мүлдем басқа бағыт, мынау бағыт басқаша. Енді жаңағы әйел кісі өзінің піріне барыпты дейді. Сөйтіп піріне айтыпты, менің баламның жанын, жаңа кім, жанын алып қойды. Мен енді сол баламның қолына қарап отырған адам едім. Мен бағатын, қағатын басқа ешкім жоқ. Сонымен пірі жаңа өлім періштесін шақырып алыпты дейді. Сөйтіпті де, мына кемпірдің баласын жанын сен алдың ба? Иә, мен алдым. Қайтар деп айтты дейді жанын. Сонда періште, мен оны қайтар алмаймын. Бұл Алланың әмірімен болып тұрған нәрсе. Қайтармайсың ба? Деп жаңа қолынан жанын суырып алып, балаға қайтарып жіберді дейді.
Пір. Періштеден. Періште болатын болса Алланың әмірімен істеліп тұрған нәрсе екен. Айтып тұр, өзі айтып тұр жаңағы кісінің. Бұндай нәрселерді талай көріп жүрміз дейді. Бұл нәрсе ютубта тұр. Өшірген жоқ. Әлі күнге дейін жүр. Міне осы жерде осындай адасушылықты біз түсініп қоямыз. Қайдан? Құр'анда Алла тағала періштелер жайында айтқан кезде «Ла я'суналлаха ма амарахум» Алланың бұйрығына қарсы шықпайды. «Ва яф'алуна» істейді «ма ю'марун» бұйырылған нәрселер. Енді періштені шақырып алып, Алланың бұйрығына қарсы келетіндей нәрсе тірлікке мәжбүрлейтін қандай адам екен ол? Қандай деңгейдегі адам екен ол? Тіпті пайғамбарлар, тарихта ешбір адамзат не істей алмаған, адамға екінші өмір бере алмаған. Қандай жолменен? Періштенің қолынан жанды суырып алып, қайтадан жағдай жанды адамға, өліп қалған адамға қайтадан беріп жіберетіндей. Яғни, енді мынау клиникалық өлім деген нәрсе бар. Адам бірер сәт, бірер уақыт дүниемен ажырағандай болады, толық қайтыс болғандай болады, бірақ бірнеше минуттардан кейін қайтадан түрлі нәрселер жасалған кейін қайттан өз-өзіне келеді деген секілді. Бұл енді себебін жасап жатыр адамдар ғылыми жолменен. Тоқ беріп жатыр, түрлі дәрілерді салып жатыр, адреналин секілді. Осыдан кейін адам, Алла оған өмір берген болса, оның ажалы келген жоқ. Ол ажал емес, ол нақты өлім емес ол. Ол нақты өлім келген кезде, періште жанын алған кезде, ол адам бұл өмірге қайтадан тіріліп келмейді. Тағы да Құр'анда «Ла ликулли умматин ажал, фа иза жаа ажалухум, ла ястахируна саатан, ва ла ястақдимун». Әрбір адам үшін, әрбір тіршілік иесінің несі бар? Ажалы бар дейді. Ажал деген, не деп түсінеміз біз оны? Өлім деп түсінеміз ғой. Ажал деген сөздің нақты аудармасы мерзім, уақыт. Әрбір тіршілік иесінің мерзімі бар. Сол мерзім жеткен кезде, дейді, Алла тағала айтады, бір сәт кешіктірілмейді дейді. Бір сәт ерте келмейді дейді. Бір сәт. Бір сәтті қалай түсінеміз? Секундтың өзін доли секундтарға бөліп тастауға болады да, мысалға. Доли секундтарды наносекундқа бөліп тастауға болады. Уақыттың ең қанша қысқа өлшемі бар, сол өлшеммен алғанның өзінде бір сәт ерте кеш келмейді. Бол. Енді оны келіп, ешкім өзгерте алмайды. Ешкім өзгерте алмайды. Міне адасушылық деген нәрсе осы. Адам ақида ғылымын оқымаған болса, ақидадан мүлдем хабары болмаса, бұл дініміздің негізі ғой. Ақида деген дініміздің негізі. Сенім дұрыс болса, қалғаның иншаалла дұрыс. Сенімің дұрыс болмаса, қалған нәрселер нақты, кескінді түрде дұрыс емес. Ананы иншаалла дұрыс деп айтамыз. Мүмкін Алла намазын қабыл етсін, дұға етеміз. Күнәсін кешірсін, сенімі бар, Аллаға сенеді. Алайда сенімі қате адам намазынан пайда бар ма? Жоқ. Оразасынан пайда бар ма? Жоқ. Сондықтан сенім бұл ең негізгі мәселе.
Біз осы ең негізгі мәселелерді қазір өтіп жатырмыз сіздерменен, қысқаша, жеңіл түрде, қатты ғылыми деңгейге кірместен. Періштелер қарсы келмейді, болды. Оны ешкім мәжбүрлей алмайды. Ешкім періштеге қарсы да келе алмайды. Ол Алланың бұйрығымен болып жатқан дүние. Бұл қаншасыншы сипаты дедік? Олардың үшінші сипаты. Яғни қарсы келмеу деген. Одан кейін бұлар Алла тағаланың бұйрығын сондай жылдамдықта орындайды. Жаңа айтқандай, қандай сәтте бұйырылды, қандай сәтке бұйырылды, қай уақытқа, қай кезде, қай жағдайда бұйырылды, сол жағдайда періштелер сол іс бұйрықты орындайды. Мынау керемет Сулейман алейхиссаламның заманында болған оқиғаны білесіздер ғой? Бір адам келіп Сулейман алейхиссаламға мені пәлен деген жерге алып барып тасташы дейді ғой. Мен осындай нәрсені көрдім. Содан қашқым келеді деп. Сулейман алейхиссалам жақсы дейді. Жақсы, көр. Сөйтіп оны енді бір хабарларда келеді, Индия жеріне алып барып тастады дейді да. Алып барып тастаған кезде сол жерде кімді көрді дейді Сулейман алейхиссалам? Малакул маутты, жаңа өлім періштесін көрді дейді. Субханалла деп айтты дейді жаңа періште. Алла тағала маған мына адамның жанын мына жерге түсіп осы сәтте аласың деп бұйырды дейді. Ал енді өлім періштесі азанды кеш әрбірімізді қай жерде қалай жүргеніміздің бәрін біледі. Ол періште адамға әрбір адамның жанын қай жерде қашан алу керектігін, адамдардың барлығын таниды. Бұл адамды дейді, мен білем қай жақта тұратынын дейді да. Бірақ Алла тағала маған осы жерге келіп жанын алуды бұйырды дейді. Субханалла, Алла пәк қой дейді. Ол адам пәленбай 1000 шақырым жерде мына жерден. Мені мына жерге келуді бұйырды. Міне қазір алдыма келіп отыр дейді. Сөйтіп сол жерден істейді, жанын алады. Міне, Алланың несінен, Алланың бұйрығын бұлар сол сәтте екі етпей орындайды. Онан кейін періштелер бұл тазалықпен, сондай пәктікпен сипатталған жаратылыс. Құр'анда Алла тағала «Би-әйди сәфәра кирамин бәрара» дейді. Бұл періштелер өте сондай таза, кіршіксіз, күнә атаулысына қадам баспаған, сондай құрметті жаратылыс. Онан кейін періштелер, бұлар еркек әйел болып бөлінбейді. Жынысқа бөлінбейді. Жыныс деген атаулысы жоқ. Енді мынау христиан дінінде наным сенім бар, періштелер Құдайдың қыздары деп сипаттама береді. Құр'анда ол нәрсені Алла тағала не дейді? Керемет ашып түсіндіреді. Сонымен қатар мынау мүшриктерде кезінде қыздардың барлығын, қыз туылған болса, мүшриктердің арасында сондай өздерінің қыздарын көміп тастайтын адамдар болды ғой, надандық дәуірінде. Сондай жалпы осындай Құдайға лайықсыз сөздерді айтатын адамдарға Алла тағала жауап ретінде Құр'анда не дейді? Өздері қыздардан жеркеніп,
ұлдарды қалайды дейді. Ал Құдайға қызды теліп қояды дейді. Құдайдың қызы бар деп атап қояды дейді. Қыздары бар деп. Алла сақтасын, қандай адасушылық. Өзінің қызы болуды қаламай тұр да, бірақ Құдайдың қыздары бар деп отыр. Періштелерді Құдайдың қыздары деп түсіндіреді. Алла сақтасын, періштелер ол Алла тағаланың жаратылысы. Алла тағала қызға да, ұлға да, адамға да, періштеге де, әлемге де мұқтаж емес. Керек емес Аллаға еш нәрсе. Алла өзі толық кемел. Еш нәрсе оған керек емес. Және де періштелерді кім еркек деп айтса, бұл адам пасық болады. Кім ұрғашы әйел деп айтатын болса, әйел жынысында деп айтатын болса, онда ол адам кәпір болады. Неге енді еркек десе пасықта, ұрғашы әйел жынысы деп айтса, кәпір болады? Жоқ, кез келген бір адам жаңағы періштеге жыныс беріп жатса, біреуі еркек деп айтып жатса, біреу әйел деп айтып жатса да, мысалға. Періштелердің жынысы еркек деді бір адам періштелердің жынысы әйел деді. Еркек деп айтқан адамның үкімі пасық. Пасық деген үкімді алады. Ал әйел деп айтқан адамның үкімі кәпір. Кәпір болып кетеді, яғни, сол сөзіменен. Неге олай десеңіздер? Себебі Құр'анда Алла тағала олар еркек емес деп аятта айтқан жоқ. Ал енді біз Алла тағаланың Құр'анда айтпаған нәрсесіне мына жақтан келіп, кескінді түрде үкім бере алмаймыз. Алайда не деп айтты? Періштелер олар әйел емес, ұрғашы емес деді. Ол жаратылыс деді. Сол себепті Құдайдың қыздары деп айтты мысалға да. Алла тағала ол сөзді жоққа шығарды, қайтарды. Енді кім Құдайдың қайтарған нәрсесін, Құдайдың ашуына тиген сөзді айтатын болса періштелерге, ол адам не болып кетеді? Кәпір болып кететіндігі сол себепті. Алайда нақтысы ол не қылу? Періштелер жайында жыныс айтуға, жыныс беруге болмайды жалпы. Енді періштелердің несіне келеміз? Қызметіне келеміз. Періштелердің қызметтері бұл Алла тағаланың бұйырған нәрсесін жеткізу. Яғни елшілікті жеткізу. Мысалға, Жибрил алейхиссалам бұл вахи періштесі. Бұның қызметі вахи. Барлық пайғамбарларға вахиді алып келген кім? Жибрил алейхиссалам. Жибрил алейхиссалам туралы Алла тағала былай дейді: «Назала бихи рухул амин ала қалбика литакуна минал мунзирин». Сенімді періште Құр'анды алып түсті дейді. Сенің жүрегіңе сол нәрсені берді дейді. Алла тағала пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның жүрегіне толықтай Құр'анды періште арқылы салып қойды. Жүрегімен жат етті пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Құр'ан жүрегінде тұр. Не үшін дейді? Бұл Құр'анды саған сондай сенімді періште алып түсті. Не үшін? Адамдарға ескертуші болуың үшін дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам адамдарға ескертуші, бірақ адамдарды дінге мәжбүрлеуші емес. Онан кейін жаратылыстағы жағдайларды, оқиғаларды, іс-әрекеттерді орындау үшін. Мысалға, Микаил алейхиссалам бұл жаңбыр, табиғат құбылыстарына жауапты періште. Жаңбырдың жауы, өсімдіктердің өсуі, осы нәрселерге кім міндетті екен? Микаил алейхиссалам. Одан кейін Исрафил алейхиссалам бұл
сүр үрлеуші. Бұның қызметі сол. 2 рет сүр үрлейді. Одан кейін кім? Азраил. Енді Азраил алейхиссалам және де Мәләкул Маут, өлім періштесі. Бұл не істейді? Рухтарды, адамның жанын жағы алып, оны өзінің деңгей дәрежесіне қарай өз орындарына жеткізеді. Кім? Мәләкул Маут. Одан кейін келесі періштелердің түрі бұл адамдардың амалдарын жазатын періштелер. Ва инна алейкум лахафизин кираман катибин я'ламуна ма таф'алун. Сендердің жандарыңда сақтаушы періштелер бар дейді. Нені сақтайды? Бүкіл іс, әрекет, амал, сөздерімізді сақтайды. Ол не деп аталады? Кирам және катиб. Біреуі оң жақтағы періште, жақсы амалдарды жазушы, біреуі сол жақтағы періште, адамның жаман іс әрекеттерін жазушы періште. Енді сол жақтағы періште, оң жақтағы періштеге бағынышты. Аллах Тағала бағындырып қойған. Адам қандай да бір іс әрекетті жасаған болса, шариғатқа қайшы келетін, Алланың бұйрығына қайшы келетін, ол кезінде сол жақтағы періште оң жақтағы періштеден сұрайды. Жаза берейін ба? Жазып қойайын ба деп. Сонда оң жақтағы періште тұра тұр дейді. Уақыт берейік. Мен әртүрлі хабарларда келеді, 6 сағат уақыт беріледі деген секілді. Содан адам тәубе ететін болса, Алладан кешірім сұрайтын болса, ол күнәсі кешіріледі. Алла кешірген болса. Ал тәубе етпесе, күнәсі кешірілмейтін болса, кешірілмеген болатын болса, ол күнә содан кейін барып жазылады. Парақ бетіне түскен нәрсе, оның есеп қисабы енді қиямет күні бола береді. Одан кейін адамды сақтаушы періштелер бар. Кәдімгі түрлі қатерлерден, түрлі жағдайлардан сақтайды. Алла Тағала Құр'анда не дейді? Лаху муаққибатун мин байна ядайхи ва мин халфихи яхфазуна мин амриллах. Алла Тағаланың бұйрығымен жаңағыдай алдынан да артынан да түрлі періштелер не қылады? Сақтайды адамды түрлі жағдайлардан. Мысалға, көріп жатамыз ғой, қазір әсіресе интернет желілерінде де түрлі видеолар бар жаңағыдай. Бір жерде бір адам тұрады, содан қандай да бір себептерменен бір ғана қадам былай басады, сол кезінде төбесінен бір нәрсе құлайды, немесе жанынан бір көлік сондай жылдамдықпен өтеді деген секілді. Міне бұл не болып жатыр? Алла Тағала осылайша сақтап қойып жатыр. Және біздің қаншама өмірімізде жағдайлар болып жатыр. Мысалы, қаншама түрлі жылдамдықтармен көліктерді айдап жүрміз, мысалға, түрлі жолдардан да өтіп жүрміз, суларда да шомылып жүрміз, түнде де ұйықтаған кезімізде, мысалға, кішкентай ұл-қыздарымыз әлі ешқандай өз әрекетіменен бір амалдарды жасай алмайтын, мысалға, өзі жамылып жата алмайтын, өзі аунап деген секілді. Сондай кездерінің барлығында бұл не қылады? Періштелер осындай кезде Алланың қалауыменен, Алланың әміріменен сақтап тұрады. Алайда біз оның көпшілігін біле де бермейміз, мән де бере бермейміз, оны ойланбаймыз да, мысалға. Болып жатыр, айналамызда қаншама нәрсе болып жатыр. Бұл Алланың қалауымен. Онан кейін осындай сабақ, зікір, дұға, Құр'ан, білім алқаларында келіп қатысатын періштелердің түрлері бар. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам не дейді? Инна лиллахи малаикатан ятуфуна фит туруқи ялтамисуна ахла зикр. Алла Тағаланың сондай бір періштелер түрі бар. Ол періштелердің түрі
көшелерде аралап іздеп жүреді дейді. Қай жерде Алла тағаланы зікір етіп жатыр. Сол зікір етіп жатқан жерге періштелер келіп жиналып сол жерде тауаф қылады дейді. Айналып тіпті көтеріліп сол не қылады дейді, 7 қабат аспанға дейін сол періштелер көтеріледі дейді. Бұл енді Алланың несі, Алланың бізге берген мейірімі. Ол періштелер бізге сол осындай алқалардағы отқан әрбір адам үшін кешірім тілейді. Алланың мейірімін сұрайды. Тоқтаусыз. Ол хақ, ол ақиқат. Міне осындай жерде, бұл Алланың мейірімі төгілген жерде періштелердің дұға етіп жатқан несінде отырмыз. Иншалла сондай алқада отырмыз. Алла баршаларымыздың ықыластарымызды, ниеттерімізді дұрыс қылсын, тура қылсын. Одан кейін ендігі періштенің ендігі періштелердің түрі бар. Олардың қызметі жәннат және де тозақтағы іс-әрекеттер. Алла Тағаланың бұйрығын сол жақтағы орындайтын. Олар жаңағы нелер жәннатта қандай да бір жасау керек болатын болса, періштелер ол жерде несі бар, қызметі бар. Тозақта мысалға азаптау қызметі бар періштелердің. Ол жерде де олар қарап отпайды. Жан ашу деген нәрсе болмайды. Ешқандай жаңағыдай не жоқ, сезім жоқ періштелерде. Алла Тағала тек жаратқан, бұйрық береді, сол нәрсені олар дәл солай орындайды. Енді христиан дінде де тағы да біз енді оны жамандау бір мақсатында айтып жатқан жоқ, біз салыстырмалы түрде ақиқат деген нәрсе ол ақиқат. Ақиқат қашан шығады? Салыстырмалы түрде бір мәселелерді талқылаған кезде ақиқат көрініп шығады. Жалпы періштелер кімдер айтады? Христиандар. Періштелердің ішінде жаңа патши ангел деген нәрсе бар ғой. Құдайдың бұйрығына қарсы шығып, сонымен Құдайдың мейірімінен қуылған деген. Осылай жер бетіне түсіп, солайша олар түрлі іс-әрекеттерді жасайды. Адамдарды азғыру менен айналысады деп. Осындай нәрселерге жалпы іблісті бұлар патши ангел деп сипаттама береді. Ібліс енді біз оның шайтан, ол жаратылысы басқа, ол періште емес, ол періштеге сабақ бермеген, ол періштелердің арасында болған, періштелермен қатар сабақ алған. Жоқ, бұл өтірік, бұл жалған ақпарат, бұл исраилат. Яғни бұл біздің ислам дініміздің мағлұматы емес. Бұл мағлұмат сол алдыңғы яһудилер, христиан діндерінен келген мағлұматтар. Ол мағлұматтар біздің осылай мұсылмандардың арасына кіріп кеткен. Бұндай мағлұматтар, қате мағлұматтар жетеді. Біздің сабақтарымызда реті келіп жатқан болса, иншалла не қыламыз? Осылай еске түскенімен, сәйкес келгенше айтып өте береміз. Періштелерге ібліс еш қашан сабақ бермеген, ұстаздық жасамаған. Ондай нәрсе жалған. Алайда періштелермен қатар болған, періштелермен қосылып сабақ алған, Алланың қалаған ілімі берілген. Бұның жаратылысы бөлек, періштелердікі бөлек. Ал оттың жалынан деп келтіреді. Оттың жалынан болғанда, жалын одан кейін түтінге айналатын сәті бар, сол жерінен деп түсіндірген ғалымдар. Жалпы енді бұл жаңағы Құр'анда, хадисте келген сөздерді нақты, мысалы, лебі деген се, леп деген не ол дейтін болсақ, яғни нағыз жалынның өзі емес қой ол. Осындай сөздерді тексеріп отырып, ғалымдарымыз не істеген? Жалпы осындай үкім шығарған. Енді мысалға қазіргі уахаби жамағаты, мына біздің намаздан кейінгі барлығымыз жиналып отырып тәспе тартуымыз,
Құран оқып, дұға етуіміз, жалпы бәріміз қосылып отыр. Осы нәрсені бидғат дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жаңа айттық қой, бұл жерде бір періштелердің түрі бар. Зікір несін? Алқаларын іздейді. Алла тағала зікір етіп отырған орындарды іздейді. Сол жерде келіп айналады, қанаттарын төсейді деген хадисте. Осындай хадистердегі айтылғандай, жалпы періштелер зікірге келеді. Зікір деген не ол? Алланы еске алу. Алланы еске алу немен болады? Көп қой, олдың түрі көп қой. Намаз оқу, Құран оқу, жаңа тәсбих тарту, дұға ету, сабақ. Бұның барлығы зікір. Ал біз не істеп отырмыз қазір мына жерде енді? Алланы еске алмаған кезде, Алланың дінін еске алмай, не істеп отырмыз мысалға? Бұл да кіреді. Әрине. Біз Алланың дінін айтып отырмыз. Періште кім ол? Алланың мақлұғы. Не істейді? Алланың бұйрығын жеткізеді. Кімді айтып отырмыз түбінде? Яғни біздің әрбір сабағымыздағы айтылатын дүниелердің бәрі, ол ақида сабағы болсын, ол фиқх сабағы болсын, ол сира сабағы болсын, ол тәпсір сабағы болсын, ол хадис сабағы болсын, түбінде ол бәрібір мақсат кім? Алла ғой. Хадисті айтып жатыр ма? Ол хадисті кім айтты? Пайғамбар айтты. Оған кім уахи етті? Алла уахи етті. Жибрил алейхиссалам арқылы. Фиқх мысалы, дәретті осылай алу керексің. Не үшін? Кім айтты оны? Кім үйретті? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Қай жерде айтты? Құранда келді дәрет алудың үкімі. Қай жермен қалайды? Құран не ол? Алланың кәләмі. Алла бізге бұйырып жатыр соны. Яғни әрбір діндегі мағлұматтың ұшы қайда барады? Аллаға барады. Енді сол жерде Алла зікір етілмей, кім зікір етіліп отыр? Осындай дүние. Енді бір хадисте пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам мешітке кірді дейді. Мешітте екі алқаны көрді дейді. Бір алқа зікір, ілім үйреніп отырған еді дейді. Бір алқа жиналып дұға етіп отыр еді дейді. Сол кезінде пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам екі отырыста, екі алқада хайырда, екеуі де жақсылықта деп айтты дейді. Екеуі де жақсылықта. Біреуін мыналардікі дұрыс емес, мыналардікі дұрыс дегендер, екеуі де жақсылықта. Бірақ Алла тағала мыналардың қаласа дұғасын қабыл етеді, қаламаса дұғасын қабыл етпейді. Сөйтті де барды да ілім алқасына отырды дейді. Кім? Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам. Демек, жиналып отырып дұға ету, жиналып отырып тәсбих тарту, бұл пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өзі не істеген? Қоштаған, мақтаған. Ал енді бұлар келіп не деп жатыр? Бидғат дейді. Аузубилля. Пайғамбардың құптаған, мақтаған, дұрыс көрген нәрсесін бидғат деп айтудың үкімі қандай болады? Бұлар сонда пайғамбарға ілім үйретіп жатыр ма? Бұлар пайғамбардың құп көргенін жек көріп жатыр ма? Оның үкімі қандай? Алла сақтасын. Демек, осындай періштелердің түрі бар екен. Зікір алқасына. Зікір дегеніміз жаңа түсіндіңіздер. Неден тұратындығын, қандай түрлері бар екендігін. Онан кейін, енді періштелердің саны қандай? Саны белгілі ма бізге? Саны айтылған ма десек? Жоқ, саны айтылмаған. Періштелердің санын ешкім білмейді. Тіпті жаңбыр тамшыған кезде періште деп айтады. Қанша тамшы түседі жаңбыр аспандан? Тіпті пайғамбарлардың өзі де періштелердің санын білмейді. Енді жаңағыдай сіз айтып жатқан мағлұмат, бұл хабарларда келген, әрбір жаңбырдың тамшысын періште алып түседі деген. Бұл Алланың мейірімі.
Себебі сондай биіктіктен тамшының өзін тастайтын болса, ол жерге түскенше кез келген нәрсені тесіп жіберуге сондай күшке ие болады. Және де бір-бірімен аспанда қосылмайды. Бұл ғылыми дәлелдемелер. Жаңағыдай, дәл сондай биіктіктен кез келген тура сондай тамшыны тастайтын болса, ол жаңбыр секілді түспейді. Ал жаңбыр болатын болса, сондай жұмсақ болып түседі. Ол нөсер жауын болса да, ол себелеп тұрған, сіркіреп тұрған жауын болса да, бір сондай жағымды. Адам оның астында жүрсе, оның иісі, бұл да періштелердің қызметінде деп келеді ондай хабарлар. Қанша тапшы түседі дейді. Енді періштелердің тұратын мекені аспан негізі. Бұлар аспанды мекендейді. Бұлар аспанға толы. Және де бұлардың жер бетінде де мекендейтін періштелері бар, саны. Бірақ негізгі мекені аспан. Енді аспанда біз жаңбырды айтып жатырмыз ғой. Аршыны, Аллахумма салли аля сейдина Мухаммад, Аллахумма салли аля сейдина Мухаммад. Әлгі бір термин есіме түспей қалды, атау. Бейтул Маъмур. Аллахумма салли аля сейдина. Бейтул Маъмур. Бұл періштелердің тауаф қылатын жері дейді. Біз, мысалы, Каабаға барып тауаф қыламыз ғой. Дәл сол секілді періштелердің де тауаф қылатын орны аспандағы да. Каабаның үстімен жалғасқан. Сол жерді айналып шығу 70 000 жылды не қылады дейді, қамтиды дейді, бір рет айналу. Енді соған періштелер жаратылғаннан бастап періштелер тобы келеді, тауаф қылады, кетеді. Келесі періштелер келеді, тауаф қылады, кетеді. Осылайша жаратылыс басталғалы берді. Сол Бейтул Маъмурды алғаш періштелер тауаф қылғалы бері, екінші рет періштелер айналып қайтып келген жоқ дейді. Қайтып келмейді да дейді. Қиямет күніне шейін. Қиямет күнге шейін бір рет тауаф қылған періште екінші рет келіп үлгермейді. Сондай періштелердің саны көп, не жоқ? Кезек айналып келмейді. Кезек жоқ. Бітпейді өйткен. Міне сондай періштелер не болады? Саны өте көп. Бұл Алла тағаланың несі? Құдіреті. Алланың құдіреті. Енді біз жаңағы белгілі періштелерді білеміз. Джибрил, Микаил, Исрафил, Азраил, Малакул Маут, Хамалатул Арш, аршыны көтеріп тұрған періштелер. Аршыны көтеріп тұрған періштелер. Қазір 4 періште көтеріп жатыр. Қиямет күні ол періштелердің саны 8 болады. 8 періште қиямет күні аршыны көтеретін болады. Періштелер, онан кейінгі мәселе, бұл барлық күнә атаулысынан пәктедік. Бұларда нәпсі жоқ. Еш қашан күнә атаулысына бармайды. Сөз жағынан, амал жағынан, ішкі ой жағынан, еш қашан. Енді бізде қазақ тілінде періште алтын көрсе жолдан тайыпты деген сөз бар. Бұл енді бір Алла біледі, қалай шықты, қашан шықты, не үшін шықты. Біздің қазақ негізінде діни терминдерге еш қашан дұрыс емес қолданыс бермеген. Ондай қолданыс негізінде жоқ бізде. Бірақ періште алтын көріп жолдан тайыпты деген қарайтын болсақ, дұрыс емес қолданыс. Періштелердің затына сай емес болмысына. Неге бұлай қолданды дейтін болсақ, енді бір Алла біледі, бірақ мүмкін мысалға кейбір кісілерді сен жаңағыдай періште деңгейіне, дәрежесіне жетіп алдың ғой деп айтылады ғой мысалға. Адам сондай бір таза болса, жүріс тұрысы, сөзі бір керемет, міне
арамыздағы періштеміз осы деп айтамыз ғой мысалы. Мүмкін сондай адамға айтылған шығар. Сен періште деп отырған адамыңның өзі алтынды көрсе, ол адам да жолдан таяды. Қандай тақуа адам болмасын, жолдан тайып кетуі мүмкін. Мүмкін ба? Ол шариғатқа сай келеді. Ол мүмкін. Ешкімде гарантия жоқ. Біздің еш қайсымызда кепілдік жоқ. Осы 5 уақыт намазымызбен, тақуалықта, Құдай құлшылық етіп, осы сенімменен өтіп кетеміз деп. Алладан үміт етеміз. Я Раббым, соңғы деміме шейін ла илаха иллалла, момын мұсылман қыл. Соңғы демімді калимаменен, сенімменен өмірден өтуімді нәсіп ет деп. Осылайша періште жалпы не қылмайды? Еш қашан күнә жасамайды. Аллахумма салли аля сайидина Мұхаммад. Енді біз ақидамызда бұл нәрсені қалай бекітуіміз керек? Періштелер шын бар ма? Шын бар, жаратылыс. Бұл астарлап айтылған сөз емес. Шын әлем. Ол әлемді біз қазір көріп тұрған жоқпыз. Көріп тұрмағандығымыз олардың жоқтығына дәлел емес. Біз бір нәрсені көрмесек, ол оның жоқ екендігіне дәлел емес. Алайда біз көрмесек те иман келтіреміз, сенеміз бар екендігіне. Себебі біз Аллаға сендік. Ал Аллаға сенуімізге себеп болған бізді қоршаған орта. Бұл қоршаған орта өз-өзінен пайда болуы мүмкін емес. Кездейсоқ пайда болып қала салуы мүмкін емес. Құдайдан басқа біреу бұндай нәрсені жасауы мүмкін емес. Бұның барлығы абсурд, бұның барлығы надандық. Ғылымға сәйкес келмейді. Физика ғылыммен алып қарайтын болсақ та, химия ғылыммен алып қарайтын болсақ та, астрономия ғылыммен, медицина ғылыммен, қай ғылыммен алып қарамасақ та, түбінде Алланың барлығы ақиқат болып шығады. Сол ғылымдармен дін ғылымдарын кішкене қоя тұрып, қашан Алла тағала пердені ашқан кезде, сол сәтте ақ біз көрінбей ғайыпта болып жатқан әлемдерді көре алатын боламыз. Ал енді ол сәт қашан келеді десек, адам өмірден өткен сәтінде келеді. Періштелер адам дүниеден өткен кезінде жақсы адам болатын болса, жанына жәннаттан кебін алып екі періште келеді дейді. Сөйтеді де жанына отырып, ей Алланың сүйген құлы, Құдайдың, Раббыңның мейіріміне қарай шық деп айтады. Сол кезде адамның жаны шүмектен су қалай құйылған болса, солай жеңіл адамның денесінен шығып, шыққан сәтте періштелер кебінге орап, солай көтеріп алып кетеді. Бірінші қабат аспанға жеткен кезде жолдағы періштелер хош иістен таң қалып, бұл кімнің жаны дегенде, пәлен ұлы пәленнің жаны. Сөйтіп бірінші қабат аспанға барып, қақпаны ашылуын сұрайды. Кім? Пәлен адам дүниеден, пәлен адамның жаны. Сөйтіп рұқсат етеді екінші қабат аспанға. Жолда періштелер сұрап жатады. Нендей керемет, кімнің жаны бұл деп, пәленнің жаны деп. Екінші қабат аспанға барып, қақпаның ашылуын сұрайды, рұқсат етеді. Осылайша 7 қабат аспанды толықтай сол рух не қылады, адамның жаны сол жерде көреді. Бұл өте жылдам, өте сондай біздің мына физикалық қазіргі астрономиялық есептерімізге мүлдем сәйкес келмейтін нелер, өлшем бірліктер, сондай мәселелер. Сәйкес келмейді дегенім, осы дүниенің заңдылығында, қазір өмір сүріп жатқан заңдылықты айтып жатырмыз. Енді Алла тағала осындай заңдылықты қойды, басқа заңдылыққа өткізуі
басқа заңдылықтың жүруі Құдайға ауыр ма? Құдайға ол нәрсе қиын ба? Әрине қиын емес. Алла тағала осылайша 7 қабат аспанға көтерілуді рұқсат береді. 7 қабат аспанға көтерілгеннен кейін оның есімі иллииндардың, яғни мәртебесі, деңгей дәрежесі көтерілгендердің есімдері жиналған кітапқа тіркеледі. Содан қайтадан жанына қайтады. Жанына қайтқан кезде адам баласы өзін жерлеп бара жатқан адамдардың дауыс дыбысын естиді. Содан кейін екі періште жаңа келіп отырып, Раббың кім? Дінің қайсы? Сендерге жіберілген адам кім деп сұрайды. Дінін таныған, бұл өмірде Раббысын таныған адам, Раббым Алла, дінім ислам, бізге жіберілген адам пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам деп жауап береді. Содан кейін Алланың мейірімінде болғын деп жәннатта ашып өзінің орнын көрсетеді. Сол жерден жел есіп, адам сол рақатта, сол тыныштықта қиямет күнге шейін барзах әлемі деп аталады, сол әлемде болады. Енді екінші періштелер болатын болса, жаңа жаман адам дүниеден өткеннен кейін, кәпір адам ғой, енді екі періште тозақтан кебін алып келеді. Сонымен жанына отырып, ей Алланың ашуына ұшыраған жан, Алланың азабына қарай шық деп бұйрық берген кезінде жан қорыққаннан денені жабысып жатып алады дейді. Сонда жаңа періштелер суырған кезде жабағыдан жүнді суырғандай әрбір дененің бөлшегі соның ауыртпашылықты сезеді. Содан суырып алып, жаңағы тозақтан Алла сақтасын, оттан келген кебінге орап, көтеріп алып кетеді. Жолда періштелер бұл не деген сасық, қандай жан дегеніңізде пәлен адамның жаны деп бірінші қақпаға барып ашуды сұрайды. Ол қақпаға барған кезде қақпа ашылмайды, рұқсат берілмейді. Сол жерден тұрып періштелер адамның жанын өзінің денесіне қарай лақтырады дейді. Сол құстың аузынан жемтігі құлағандай сондай қорқынышпен өзінің жанына келіп, өзінің денесіне келіп түседі дейді. Сол кезде ол адам өзін жерлеген адамдардың аяқ дауыстарын естиді. Жанына екі періште келеді, сөйтеді де, не дейді? Раббың кім? Пайғамбарың, дінің қайсы? Сендерге жіберілген адам кім дегенде, бұл өмірде танымағандықтан мен оны білмеймін, адамдар бір нәрсе деп айтушы еді, мен оны білмеймін деп жауап береді. Содан тозақтың орны көрсетіледі. Тозақтан тікелей оттың желі есілетті. Сол азаппен қиямет күнге дейін ол адам сол жерде болады дейді. Бұл жаңағы періштелер деген тақырыпқа қатысты айтылған хадис. Енді бұл хадис бұдан да ауқымдырақ, бұдан да кеңірек, бірақ қысқаша айтып өттік. Міне осындай хадистерден жалпы осы періштелерге иман келтіру, періштелерге сену біздің дініміздің бір бөлігі. Бұған сену Аллаға сену болып табылады, және де бұған сенген адам мейлінше өз-өзін дұрыс ұстап, мейлінше күнәлардан, жаман нәрселерден аулақ болуға тырысады екен. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين آمين.